Tavar tağı kımbattau mümkün. Buğan keler jılı engizletin Google salığı əsir etpek. Zaman talabı osı degen şendiler şedeldik alpauttarga salıqtı mindette arqıla bюджеti toltırudu közdeude. Bıraq bul qarapayım tutunuşu xalıqtın qaltasına salmaq deyit mamandar. 1-ci qaңтардан бастап енгізілетін Google салығы әлі де іскер топ үшін даулы мәселе. Міндетті төлем электронды сауда жүргізетін шетелдік ірі компаниялар табысынан ұсталады. Енді олар импорттық алымнан бөлек тағы қосымша құн салығын төлеуі тиіс. Мамандар пікірінше қосарланған салық бизнестің емес, қарапайым жұрттың қалтасын қағады. Себебі кәсіпкерлер оны тауар құнына қосып, бағаны жасанды түрде көтеріп жіберуі мүмкін. Шетелдік сауда алаңдары бағаны көтерсе, ішкі нарықта бәсекелестік төмендейді. Салдарынан жергілікті тауар өндірушілер өнім құнын қолдан қымбаттатуы мүмкін. Қосарланған салық Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасындағы сауда-саттық көлемін де барынша азайтады. Бұған дейін интернет сауда көлеңкелі бизнес қатарында болған. Себебі тауар тұтынушыға пошта арқылы жеткізгендіктен салық алынбайтын. Соңғы уақытта сауданың бұл түріне сұраныс еселеніп кеткен. Сондықтан Қаржы министрлігі шетелдік интернет дүкендер қосымша құн салығын төлеуге міндетті деп отыр. Егер адам тауарды осында алып кеп, біздің кеден арқылы өткізілсе, оған қосымша құн салығы импортталған кезде төленеді. Ал интернет дүкендерден алынған товар, ол пошта арқылы келеді, оған салық төленбей қалады. Сол себептен сондай салық енгізілген. Google басқа интернет магазиндерге мүмкіншілік береміз, осы жерде тіркелуге. Сол тіркелген соң оның салығын есептейміз. Алашапанды ағайын Google салығын былтыр ғана енгізген. Соның өзінде шетелдік алпауыттар ел бюджетіне 15 миллиард сом аударыпты. Қазақстан билігі де жыл сайын 2 миллиард теңге пайда көреміз деген ниетте. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы.